Таланттары ауылдан шығатыны хақ. Десе де елімізде ата-анасының ықпалынан шыға алмай, өзі қалаған мамандықпен айналса алмай жүрген жастар көп. Бұл туралы Қазақстан Республикасының парламенті мәжілісінің депутаты Ғани Әбдіғаниұлы өңір жастарымен кездесуінде айтты. Нұрсұлтаннан арнайы келген мейманның сөзінше ауыл балаларының жағдайын жасау басты проблема. Басқосуда тағы қандай мәселе көтерілді, толығырақ тілші бейнематериалында. Басқосуда қозғалған басты тақырып этносаралық ахуал. Елімізде бүгінде жүзден аса ұлттар мен ұлыстар тұрады. Олардың басым көпшілігі жастар. Жиынға арнайы келген мейман Ғани Әбдіғаниұлы алдымен жастарды өткен тәуелсіздік мерекесімен құттықтап, еліміздің 30 жылда жастарға жасаған қолдаулары турасында айтты. Мәселен, болашақ бағдарламасы мен Назарбаев зияткерлік мектебінің білім қуған жастар үшін үлкен мүмкіндік екенін жеткізді. Сондай-ақ Қазақстан халқы ассамблеясының жұмысына тоқталып, жастар қозғалысының әртүрлі бағыттағы әлеуметтік жобасын түсіндірді. Қазақстан халқы ассамблеясы тарапынан да жастарға қатысты бірнеше жобалар іске асырылып отыр. Мысалы, 2021 жылдың қарашасынан бастап ассамблеяның жаңғыру жолы республикалық жастар қозғалысы базасында құрылған ассамблея жастары республикалық қоғамдық бірлестік жұмысын істейді. Ассамблеяның жастар қозғалысының өкілдері 10 әлеуметтік жобаларына, қайырымдылық және волонтерлік акцияларына белсенді қатысты. Сонымен қатар қозғалыс ассамблеясы белсенділерін жаңа буын тәрбиелейді. Жастар бастамалары мен жастар ұйымдарын көшбасшыларын ұсынады. Ассамблея қызметіне бүкіл ел бойынша этномәдени бірлестіктерін жастар қанат болып табылатын 140-тан астам жастар ұйымы тартылған. Бұдан бөлек жиынға қатысушы жастар мәжілісменге көкейкесті сұрақтарын қарша боратты. Ауыл жастарын алаңдататын басты проблема жұмыссыздық. Басты себеп ауылда мамандық бойынша тұрақты жұмыс жоқ, жалақы да аз. Ауылдың жастарының көпшілігі қалаға ұмтылатыны рас қазіргі уақытта. Соның негізгі себебін сіз қалай айтар едіңіз? Енді ол мәселе бойынша мен ойлаймын, қазірде бізде көп өте бір программалар көп қой, бізде ауыл деген программасы бар. Қазірден бастап ауылда мектептер соғылып жатыр, сол ауылды біз дамытуымыз керек, ауыл мәселесі бойынша. Сол қазір ауылда мектептердің мұғалімдердің ұстаздардың жалақысын өте көтеретін болды қалаға қарағанда, қалаға районға өте биік болатын болды. Ертең бір 400-500 сондай әңгімелер болады, сондай көтереді. Сол үшін сол жастар кетіп қалмасын ауылдан. Енді ауылда өскен ғой, енді ауылдан кетіп қалмасын, сол ауыл саласын ары қарай дамыту. Сол үшін біз заманға сай жұмыс істейміз, заманға сай қарауымыз керек соның бәрін. Кейін депутат Ғани Әбдіғаниұлы өңірдің бірқатар белсенді жастарын Қазақстан халқы ассамблеясының алғыс хатымен марапаттады. Бүгін Атырау қаласының жастары мәжіліс депутаты Ғани Әбдіғаниұлымен кездесті. TEDx форматта жастар үшін өте бір еркін формат. Және де ол кісі біздерді тәуелсіздіктің 30 жылдығымен құттықтай отырып, осы 30 жыл аралығында тәуелсіздік кезінде жастарға берілген мүмкіндіктермен, жастарға берілген жобалармен қысқаша бір таныстырып өтті. Және де тақырыбын кейіннен этносаралық тақырыптарға көшіп, және де ол жөнінде жалпылама жастарға пайдалы ақпараттарға тоқталып өтті. Және де қазіргі жастардың, соның ішінде ауыл жастарының осылай белсенділік өмірге қалай араласу керектігі жөнінде тоқталып өтті. Себебі өзінің ауылдың жасы екені, өзінің жалпылама қысқаша өмір баянын атап өтті. Осыдан соң мейман білім саласы қызметкерлерімен кездесу өткізді. Екі күндік сапар аясында ол аудандардағы жастармен де жүздеспекші. Ахан Иғлам, Алихан Хайдар, жаңалық қызметі.